мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаевтың ұлттық қоғамдық сенім кеңесіне берген тапсырмасына сәйкес оқуға құштар мектеп оқуға құштар ұлт жобасы қолға алынған аталған жоба аясында Хабит мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер кітапханасында балалар кітапханасы және мектеп жетістіктері атты облыстық семинар өтті маңызды жиынға қалалық мектеп және аудандық балалар кітапханасынан қа жоқ қызметкер қатысты қазіргі таңда көптеген мектеп және балалар кітапханасының жұмыс форматы ешқандай сын көтермейді бүгінгі семинарда дәл осы мәселе талқыланды оған қоса жас буынның кітап оқуға қызығушылығын оятуда қандай жаңа әдіс тәсілдерді қолдану керектігі сөз болды осы ретте кітапты балалардың жас ерекшелігіне қарай таңдау керек дейді Сенімен болашақ жобасының жетекшісі жанат мұхамеджанов ол отбасымен бірге кітап оқуда жас жасөспірімдердің оқуға деген қызығушылығының артуына әсер ететінін атап өтті қазір 6 жасар балаға он балаға соның ә, жас ерекшелігіне қарай кітап таңдап беруіміз керек сол кезде бала қызықты кітаптарды қызықты, алып кетеді мысалға абай жолын сегіз ә, жасар он жасар балаға өте ауыр келеді және де одан оны оқығаннан кейін бала екінші рет ә, зауқымыз соқпайды да кітап оқуға өзінің жасына қартай сондай бір қызықты суреті мол кішкентай балаларға сондай кітаптарды алып берсек семинарға қатысушылар өз ойларын ортаға салып тәжірибелерімен бөлісті солардың бірі номер 17 жетінші ұлттық өркендеу орта мектеп кешенінің кітапхана меңгерушісі бақыт қалижарова бұл салаға жиырма жылын арнаған ол шет тілінің мұғалімі болып та қызмет атқарған оның айтуынша баланы кітап оқуға баулудың бір жолы осы бағытта түрлі қызықты челлендждер ұйымдастыру әрқашанда семинар осындай мастер класстарға қатысамын өйткені білім алу үшін жан жақты дамыту үшін өзімді Ө, яғни балаларды кітапқа қызықтыру қандай шаралар жасауға болады Ө, көбінесе челлендждер қолданамын мінекей ата анамен қатысты балаларға челлендж беремін онлайн жұмыстар виртуальдық көрме жасаймыз сөйтіп немесе ойындар жасаймыз жиында жастарды кітап оқуға тарту патриоттық тәрбиелік бағыттағы кітаптарды насихаттаудың озық тәжірибелері бойынша маңызды мәселелер талқыланды сондай ақ қатысушылар үшін тренинг іскер ойындар ұйымдастырылды толғанай бейсенбаева әділ нұржанов жаңалықтар қызметі